Жүнек ауылындағы Ахмет Үгінеки атындағы мектебін биыл 82 бала бітірді. Олардың ішінен 10 түлек алтын белгі иегері атанды. Төртеуі үздік аттестат алды. Жалпы мектепте 1500 бала оқиды. Оларға 180 мұғалім сабақ береді. Карантин талаптарын сақтай отырып мектеп түлектеріне алтын белгі табыс ету рәсімі өткізілді. Мектебіміздің түлектері міне бүгін 11 жыл бұрын тардай болып келген балаларымыз бүгінгі күнде таудай болып мектеп табалдырған үлкен өмірге аттағалы отыр. Бүгінгі күн мектебіміздің тарихында қалмақ. Өйткені мектебіміздің түлектері 11 жылдан бері білім алған ұяларымен қоштасса, ал ұстаздарымыз өздерінің сүйікті шәкірттерін үлкен өмірге қанаттандырып отыр. Барша түлектеріміз алдында бүгінгі күн үлкен сын тұр. Мына алдыларындағы ұлттық бірыңғай тестілеуден абыроймен өтіп, білікті, білімді азамат болуларына тілектеспіз. Елбасымыз осы жас ұрпақтың білім алу ісіне үлкен назар аударып, түлектеріміздің сапалы білім алуларына өзінің барынша жағдай жасап отыр. Мана бүгінгі салтанатты, қуанышты күндері Қазақстан Республикамыздың тәуелсіздігіне 30 жылдық қарсаңында тұр. Сондықтан да мына Қазақстан Республикамыздың болашағы осы сіздердің қолдарыңызда. Мен осы Ахмет Үгінеки атындағы жалпы орта мектепті алтын белгіге бітірдім. Бұл үшін мен өз ұстаздарыма алғысымды білдіремін. Олар бізге аянбай еңбек етіп білімін берді. Достарымның барлығына мемлекеттік ұлттық бірыңғай тестілеуде жақсы бал алып, жоғарғы оқу орнына түсулеріне тілектеспін. Биылғы мектеп түлектері Түркістан өңіріне қат мамандық түрлері, құрылысшы, дәрігер, гид, қызмет көрсету салаларын таңдапты. Ата-анасының кәсібіне қолғабыс етемін деушілері де бар. Қалай болғанда да Бейнеткеш ауылдағы тәрбиелі ортада тәлім алып, мектепті жақсы бітірген түлектердің ел абыройын көтеретін азаматтар болып жетілгендігі қуантады. Ескендір Ертай, Абай Әділханұлы, Тұран, Түркістан.